Оралда Нұр Отан партиясы облыстық филиалы жанындағы Мирас қоғамдық кеңесінің отырысы өтті. Кеңес мүшелері өңірдің мәдени мұраларын сақтап, дамыту тұрғысында маңызды мәселелерді көтерді. Мирас өңірлік қоғамдық кеңесінде аймақтағы мәдениет пен өнердің дамуына қатысты бірқатар ұсыныстар айтылып жүр. Бұл жолғы отырыста мәдени тарихи құндылықтарды қорғауға көңіл бөлінді. Оралдағы жалғыз ұстаз мектебіне жаңа ғимарат салынса деген себебі киелі қасиетті өңір ғой, Ақжайық өңірі деген. Қаншама күйшілеріміз шықты, солар шыққан топырақ, мықты-мықты жаңа талантты ұрпақтарымыз өсіп келе жатыр. Соған біз жағдайды жасауымыз керек. Өңірде 2000-нан астам ескерткіш арнайы тізімге енгізілген. Оларды күтіп ұстаудың жай-күйі талқыланды. Сондай-ақ мүсіндік шығармалардың сапасын арттыру мақсатында жұмыс топтарына суретшілерді де тарту ұсынылды. Ал танымал тарихшы Жаңабек Жақсығалиевтің үш ұсынысы төл тарихты түйіндеуді көздейді. Жалпы Жайық қалашығын ашық аспан астындағы мұражайға айналдыру жөніндегі мәселе. Екінші бір үлкен назар аударатын мәселе Жайық қалашығынан екі кесене табылды. Осы сүйектерге генетикалық зерттеулер керек. Үшінші мәселе Хантоғайында сәулеттік билік орнатылса, болашақ еліміз үшін кезек күттірмейтін бір мәселе деген ойларымызды алға тартамыз. Мирас өңірлік кеңесінің мүшелері ұсыныстарды тиянақтап, жоғарыға жеткізуге уағдаласты. Сымбат Қыпшақбай, Рүстем Ишжанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.